Шиеліде он саусағынан өнер тамған хас шебер тұрады. Ол ағашқа жан бұтырып, музыкалық аспаптардың түрін жасайды. Қол өнер шебердің есімі Біржан Ділманов. Оның ұстаханасында біздің тілшіміз болып келді. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бағзы заманнан келе жатқан келі аспап көмбірінің ұрпақтан ұрпаққа жетуі ұстамы мықты ұсталардың арқасы. Шиелілік Біржан Ділманов та солардың қатарында. Оның қолынан шыққан музыкалық аспаптар сан түрлі. Соның ішінде Біржан үшін қасиетті қара домбыраның орны ерек. Домбыраны жалпы бұрын әкем жасаған, әкем ағаш жасаған Алматыда. Соны ауылға келген 93-тен бері. 10-ші класымды бастап жасап келатырмын. Содан ауылда істеп жүріп Алматыға барып, үйреніп, арғай дамытып, келіп, осы жерде жасап отырмыз қазір. Алатау бөктерінде домбыра жасаудың тың технологиясын үйреніп келген соң, Біржан көптен бергі арманына нақты қадам жасады. Ауылының төрінен ұлт аспаптарын дайындайтын шеберхана ашты. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 1 миллион 200 мың теңге алып, шеберханаға қажетті ағаш кесу станоктарын сатып алды. Бүгінде цехта өзімен бірге 3 адам жұмыс істейді. Қазақтың қара домбырасын дайындайтын шеберлер еліміздің түкпір-түкпірінде жетеді. Мұнда тек қана домбырағына емес, сондай-ақ қобыздан бастап музыкалық аспаптардың 40-тан астам түрі дайындалады. Және осыған дейін бұл бұйымдар Орал, Астана, Алматы, Тараз, сондай-ақ бірнеше еліміздің қалаларына жөнелтілген. Ұлттық аспаптарға негізінен музыкалық мектептер, мәдениет үйіндегі үйірмелер, сондай-ақ оркестр сынды өнер ұжымдары мен елге белгілі дәстүрлі ән орындаушылар тапсырыс береді. Бұл домбыралар 25 мың домбыралары тоже мектептерге оқушыларға арналған кәсіби домбыра. Көбісі қазір осы өзіміздің Қызылорда аумағында аудандарда осы домбыраны алып жатыр. Бас домбыра, жетіген, қобыз, тағы да басқа түрлері бар. 40-тан астам түрі бар. Небәрі бір жыл ішінде мұнда 2000-ға жуық музыкалық аспап дайындалды. Біржан Ділмановтың ендігі жоспары ұлт аспаптарымен қатар бесік сандықтарды өзінің авторлық дизайны бойынша жасап шығару. Айгүл Қожақова, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.